Келер жылы Қазақстанға 5G интернет келеді. Алғашқыда жоғары жылдамдықты интернетпен пилоттық жоба ретінде Алматы қаласымен облысы және Астана қаласымен Ақмола облысы қамтылады. Кейін кезең-кезеңмен аймақтарға тарайды. Бұл туралы бүгін IoT Астана 2018 екінші халықаралық форумында айтылды. Алқалы жиын жайлы әріптесім Назерке Әбдірахманқызы тарқатып айтады. 2021 жыл еліміз 5G интернетпен толық қамтылады. Көзеген меже іске асса, ғаламтордың жылдамдығы 100 есе арта түседі. Бұл ретте IoT, яғни интернет құрылғыларын дамытуда басты мақсат. Бүгінде Қазақстанда 25 миллион құрылға осы жүйеге қосылған. Ал 2025 жылы көрсеткіш 4 есе артып, 100 миллионға жету тиіс. Ғаламтор индустриясын дамытуға бағытталған халықаралық форумда осы мәселе жан-жақты талқыланды. 5G-дің ең бірінші атап өтетін нәрсесі ол үлкен жылдамдық беру және желідегі уақытты latency-де задержканы төмендету, орысша тілімен айтқан кезде. Және де айтып отырғаным, IoT құрылғылар датчиктарға қолданады. Және де біріншіден ол B2B дейді, бизнес өкілдеріне қолданады. Үшіншіден абоненттер қолданатын телефондардың екі жүйесі дамып, оның өзінің бағасы төмендеген деген сайын қарапайым халыққа да тиеді. IoT дегеніміз бүгінде елімізде жүзеге асып жатқан Smart City және цифрландыру бағдарламасында кеңінен қолданылатын интернет құрылғылары. Мәселен, күнделікті қоғамдық қауіпсіздікті қадағалайтын бейне бақылау қондырғылары да оның көмегімен жұмыс істейді. Форум аясында осы интернет құрылғылары қолданылатын жобалардың шағын көрмесі ұйымдастырылды. Отандық өнертапқыштар жасаған инновациялық туындының бірі кілтсіз ашылатын домофон. Яғни сіз үйде болмасаңыз да кіреберістің есігін мобильді қосымша арқылы аша аласыз. Тағы бір инновациялық туынды ақылды каска жобасы. Технология умной каски достаточно проста. Біз каскаға арнайы датчик орнаттық. Оның көмегімен бұл темір қалпақты киген қызметкердің денсаулығын бақылауға болады. Егер өндіріс кезінде қандай да бір жарақат алса, шұғыл көмектесуге мүмкіндік бар. Қазір жобаны біз пилоттық жүйеде сынап көрдік. Тиімділігін дәлелдеді. Енді жуырда қолданысқа шығарамыз. Осындай тың жобаларды елімізге қолданысқа енгізуде шетелдік озық тәжірибелерді ескерген жөн. Форум аясында белді сарапшылар өз ұсыныстарын жеткізді. Мәселен, Германиядағы Фраунхофер университетінің консультативтік кеңесінің төрағасы Бурхард Шилл өз елінің тәжірибесімен бөлісті. Оның айтуынша, бүгінде Германияда цифрландыру мен индустрия 4.0 жобасын енгізуге жауапты 20 аймақтық орталық жұмыс істейді. Олар осы саладағы соңғы жетістіктерді зерттеп, қолданысқа енгізеді. Сондай ақ кибер қауіпсіздікке айрықша көңіл бөлінеді. Біз кибер қауіпсіздікпен айналысатын жаңа агенттік құрып жатырмыз. Себебі Германия бұл сала бойынша өзге мемлекеттермен салыстырғанда артта қалған. Сондай ақ біздің елде цифрлық технологияларды өндіріске енгізетін компанияларға үкімет тарапынан қолдау бар. Әрі оларға бір терезе қағидаты бойынша қызмет көрсетіледі. Германиядан келген тағы бір білікті сарапшы Томас Хелмде өз ұсынысын айтты. Білікті маман цифрлық экономиканы дамыту үшін білімнің маңызы зор дейді. Белгілі бір компанияның дамып жатқанын өзге де компаниялар көруі керек. Сонда оларда цифрландыру ісін қолға алады. Сондай ақ білімгерлердің кәсіпорындарда тәжірибе алмасуына жағдай жасау қажет. Мәселен, Германияда колледж студенттері теория жүзінде өз мамандығын 50% ғана меңгеріп шығады. Қалғанын тәжірибе кезінде үйреніп біледі. Бизнес пен мемлекеттік органдар және белді сарапшылар бас қосқан форум аясында маңызды келісім де орнады. Астанада бірыңғай бейне бақылау жобасы жасақталмақ. Ол үшін көшелер мен аулаларға қосымша тағы 25 мың бақылау камерасы орнатылады. Кейіннен барлық қондырғылар бір орталықтан басқарылып қадағаланып отырады. Бұл шара қаладағы қауіпсіздікті сақтауға серпін бермек. Жобаны іске асыру үшін ұлттық компания мен Астана әкімдігі меморандумға қол қойды. Назерке Әбдірахманқызы, Ерзат Зайтхан, Хабар 24, Астанадан.